Selamünaleyküm kıymetli öğrenciler. Bugün Kazakistan'ın Rusya İmperiyası kuramına yeniliği takırılığındağı dersimizde ondan ayrı dağıstıramız. İkinci bölümü karalat meseleler. Solüstük batıs yerlerinin otarlanığı, hamak bekinistlerinin salınığı, kelesi Rusya'nın otarşılık sayısatının ondan ayrı kengeyi ve oğustük bölüktün жаулап алынуы. Дәріс мақсаты солтүстік батыста жүргізілген іс-шаралардың мән мазмұнын ашу, Қазақстанның оңтүстігіне қатысты саясаттың бағыттарын талдау, бағалау болып табылады. Бірінші мәселе бойынша 18-ші ғасырдың 30-шы 40-шы жылдары патшалығы Ресей Қазақстанның солтүстік батыс шекарасында қамал бекіністер Екінші шептер салу жұмысын жедел жүзеге асыра бастады. Оның қандай себептері болды? Бірінші, жоңғарлардың қазақ даласына әрсін-әрсін шабуылдап отыруы. Екінші бір мәселе, осы кезеңде Қазақстан шекарасына күшті Цин империясын жақындап келеді. Сол аймақта пайда болады. Міне осыларды ескере отырып, патшалық Ресей болашақта қазақтарға деген ықпалынан айырылып қалу қаупі болуы мүмкін деген оймен тез арада бұл жақта бекіністер салуды қолға алады. Соған байланысты осы 18-ші ғасырдың 30-40-шы жылдары Қазақстанның солтүстік батыс шекарасында Верхне-Яицкіден Звериноголов бекінісіне дейін созылып жатқан үй бекініс шебі салынады. Бір картада көруге болады. Оның ұзындығы 770 шақырым болады. Кейін 1722 жылы генерал Киндерманның басшылығымен жаңа бекініс шебі пайда болады. Оның ұзындығы 662 шақырым. Ол Новоишин бекініс шебі деп аталды. Картадан қарап отырғандай, бұрынғы ескі шептің шекарасы жоғарда көрсетіліп тұр. Ал осы шекарадан тыс жерлердің барлығы қазақтардың иелігінде болды. Ал Новоишин бекінісі сызықты тікесінен тарта отырып, бұл жерлерді Ресей империясының құрамына қосып береді. Бұл жерлердің ені кей жерлерде 50, кей жерлерде 2 шақырымға дейін жетеді. Міне қазақ жерін отарлаудың бір көрінісі осы болып саналады деп айтуға болады. Енді осы кезеңде отарлық саясаттың тағы бір көріністері батыстағы жағдайлардан байқауға болады. 1747 жылы қазақ руларының жайыққа, жайық қалашығы мен бекіністерге жақын жерлерді көшіп жүруіне тыйым салынатын жарлық шығады. 1726 жылы бұл жарлық толықтырылып, енді жайық пен Еділ арасындағы жерлерге көшіп жүруге тыйым салынатын заң шығады. Одан кейінгі жағдайларда, мысалға, Өскемен бекінісі бағытындағы жерлердің алынуы, я белгіленуі, сояққа шептердің тартылуы мәселесі, Ертіс бойындағы жерлердің алынуы мәселесі бұл жақта да үлкен қайшылықты жағдайлар туғызады. Соның әсерінен 1725 жылы, 1764 жылы шыққан жарлықтар бойынша Ертіске 10 шақырым жерге дейін жақындауға болмайтын, орыс бекіністеріне 30 шақырымға дейін жерлер жақындауға болмайтын жарлықтар шығады. Сөйтіп 1730-1740 жылдары Ресей кіші жүз бен орта жүз Ресей бодандығын қабылдауына нәтижесінде солтүстік батыс Қазақстан жері Ресей империясының отарына айналады. Келесі мәселе.
18-ci əsrin ayağı 20-ci əsrin başında Qazaxstanın oğuzluğundaki siyasi şartay öte kürdeli oldu. Bunda Orta Asiya 3 memleket Xiva, Bukhara, Kokan öz müdderlerin Qazaxstanın oğuzluğundaki yerlerden izlestirdi, sol yerlerden tapdı. Bu üç xanlıqın içindeki küçüksü тегеуріндісі Қоқан хандығы болып саналды. Қоқан хандығы 1810-1865 жылдар аралығында ұлы жүз территориясының көптеген территориясына иелік етті. Ақ мешіт, жаңа қорған, күміс қорған, шолақ созақ сияқты түрлі бекіністер салды. Есесіне қалған екеуі, яғни Хиуа мен Бұқара, Қоқанға қарағанда әлсіз болғандықтан, ондай кейін көлемдегі әрекеттерге бара бермеді. Бірақ картадан байқап тұрмыз, үш хандықтың қай жерлерде орналасқанын, және Қазақстанның қандай, оңтүстік Қазақстанның территориясын қандай бөліктерін өз қарамағына ұстағандығын байқауға болады. Қоқандықтардың қол астында қазақтар әрине өте ауыр жағдайда болды. Түрлі алым-салықтар, мысалға түрлі міндеттер, бұның барлығы өте бір қайшылықты жағдайлар туғызып отырды. Сол кезеңде Уәлиханов қазақтардың арасында әзірейіл бар да жаным бар деме, қоқандықтар бар да малым бар деме деген мәтел пайда болды деп көрсетеміз. Бұдан нені көреміз? Бұдан қоқандықтардың езгісінің қаншалықты қандай дәрежеде болғандығын байқауға болады. Әрине, қоқандықтардың езгісіне қарсы қазақтардың бас көтерулері болды. 1810 жылы Тоқай төре бастаған, 1821 жылы Тентек төре бастаған көтерілістер болды. Дегенмен бұл көтерілістер нәтижесіз аяқталды. Оның себептері белгілі. Қоқандықтардың әскери күшінің мықты болуы, қазақтардың бастарының бірікпеуі, басшыларының алауыздығы, беделдерінің болмауы осының барлығы да көтерілісінің жеңілуіне себеп болды деп айтуға болады. Жалпы Ресей көп уақытқа дейін 20-ші ғасырдың мысалға 20-30 жылдарға дейінгі аралықта дейміз ба, осы 19-ші ғасырдың кешірім сұрайды аралыққа дейін жалпы оңтүстік бөлікке Орта Азиялық елдерге мысалға оларға сондай назарлары ала қойған жоқ. Неге? Бұл кезеңде Россия Түркиямен арада қарым қатынаста сыртқы саясатында сол жақта қалыптасқан мәселелерге байланысты әрекетте болды. Бірақ дегенмен кейін бұл мәселелердегі қайшылықтар туындағандықтан біртіндеп Ресей осы оңтүстік бөлікке, Орта Азиялық бөлікке өз назарларын сала аудара бастады. Осы кезеңде әсіресе Орта Азия мен Орта Азияға Қазақстанның оңтүстік бөлігіне Англия мен Ресейдің мысалға мүдделері қақтығысқа түсті деп айтуға болады. Міне, соған байланысты Россия осы Орта Азиялық бөлікке назар аударып, ең алғашқы хиуалықтармен арадағы қарым-қатынасты реттеу әрекетіне көшті. Бұл жақта арнайы экспедиция ұйымдастырып, хиуалықтардың шекаралық аймақтардағы жүгенсіз іс-әрекетін дізгіндеу мәселесіне, хиуалықтардың қолына тұтқынға түскен орыстарды босатып алу мәселесіне, хиуалықтардың қазақ-орыс қатынастарына араласу мәселесіне нүкте қою үшін мұнда 839 жылы қараша айында Орынбор губернаторы Перовскийдің бастауымен үлкен экспедиция аттандырылады.
Bırak bu ekspedisiya neticeli olmaydı. Orta yılda kaytuğa mecbur olmadı. Degen men hıvalıklar bolaşakta bu meseleni öte ağır jandayga keletin sezinip orıstardın koygan talaptarın orındauğa mecbur olmadı. Onun içinde orıs tutkundarın bosatu tağı tağı. Россия өзінің оңтүстікке Орта Азияға деген мысалға көзқарасын я болмаса сол осы аймақтарға деген ұмтылысын тоқтатпайды. 1847 жылдары Сырдарияның төменгі ағысында Райым бекінісін Қазалы фортын салады. Осы бекіністерді салап отырып, олар біртіндеп Ақ мешітке жақындай 1823 жылы орыс әскерлері Ақ мешітті басып алады. Міне осыдан кейін Сырдарияның төменгі ағысында Сырдария шебі құрылады. Оған Райымбек бекінісінен Ақ мешітке дейінгі аудандар кіреді. Бұл шеп 1864 жылы Түркістанды алғанға дейін сақталып тұрады. Бұл шептің ерекшелігіне, бұл шептер әсіресе қоқандықтарға, Хиуа хандықтарына өздерінің мысалға саяси қысым көрсетуіне қажет мәселе, яғни қажет есебінде қарастырады. Ағылшындар әрине Ресейдің Орта Азиялық бағыттағы сәрекетіне өз наразылықтарын білдіреді. Және ол дұрыс, өйткені олардың да мүддесі бұл жақта бар деп есептеді. Сондықтан олар қоқандықтарға барынша жан жақты көмек көрсетеді. Қару жарақ болсын, басқа да керек жақтарымен. Ал орыстар өз кезегінде сәрекетке көшіп 1826 жылы 1100 қазақтар мен қырғыздар кіретін Алатау округін құрады. 1860 жылдардан бастап қоқандықтарға қарсы ұрыс қимылдары басталады. 26 тамызда осы 1860 жылының Тоқмақ, 4 қыркүйекте Пішпек бекіністері алынады, ал 24 қазанда Ұзынағаш түбінде қоқандыққа қарсы үлкен ұрыс жүргізіледі. Міне осы ұрыстың нәтижесінде орыс әскері жеңіске жетеді. Сөйтіп патшалық ресейдің оңтүстік бөліктегі Орта Азиялық бөліктері мысалға мақсаттары біртіндеп орындала бастайды. Міне ең соңғы орыстар мынау әулиеата жағына қарай Түркістан өңіріне, Шымкент өңіріне, Ташкентке қарай ығысады орыстар бағыты. Соған байланысты Түркістанға қарай полковник Берёвкиннің әскері қозғалады, Жетісу өңірінен генерал Чернаевтың әскері қозғалады. Міне осы әскерлер осы оңтүстік аймақтағы осындай бекініс қалаларды басып алу әрекеттерін жүргізеді. Соның әсерінен Түркістан әулиеата үлкен күшін салмай басып алынады. Ең бір қатыгез, ең бір ауыр ұрыс жүргізген ол Шымкент төңірегіндегі мысалға шайқастар болады. 1864 жылы күзінде Шымкентті басып алады. Сөйтіп Шымкентті алуымен байланысты осы оңтүстік аймақтардың Орынбор мен Сібір шектерін жалғастырудағы негізгі мәселесі шешілді деп айтуға болады. 1865 жылы Ташкент басып алынады.
Böyle sütüp 1866 yılı 67 yılı reformalar boyunca Bolcaktağı Türkistan Gubir, General Gubernatorluğu kuruladı. Bir sözler aytkanda Kazakstan'ın oñtüstük bölügü ülken küşpen basıp alınıp Bolcakta Patşalık Resey'den baskaru jüyesindegi General Gubernatorluktan kuruladı eken. Енді бұл жақта жаулау алынды, жаулау алынуы оңтүстік бөліктің үлкен қатыгездікпен ол тарихтан белгілі. Бұл әрекеттер Қазақстан Ресейге өзекпен қосылды деген мысалға концепцияға концепцияға қарсы мысалға әрекет болып көрінеді. Соның әсерінен бұл жақта үлкен қайшылықты жағдайда, үлкен қатыгездік жағдайда Ресей қол астына өтті деген пікір алуға айтуға болады. Соған байланысты қандай болатынды? Бірінші, патшалық Ресей солтүстік батыс бөліктерде қабал бекіністер салып, бұл аймақтың империяның отарына айналдырды. Бірінші мәселе бойынша. Патшалық Ресейге Қазақстан, оңтүстік пен Орта Азия ерекше стратегиялық маңызды аймақ болды. Кіші жүз бен Орта жүз мәселесін бірыңғайлаған үкімет негізгі мәселені осы жаққа бұрды. Үшінші, Қазақстанның оңтүстік бөлігі қару күшімен жаулап алынды. Бұл әрекет Қазақстанның Ресейге өз еркімен қосылды деген тұжырымның негізсіз екендігін көрсетеді. Осымен дәрісіміз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.